Эфирде республикалық радиодың оғай бөлігі. Күн яқшы болсын бәлі елдасылар. Заман сөйле 12 сәт 10 дақиқа. Басылайымыз әдем ісімен ярасып деп аталған радио беруімізді. Сорамайын танырсыз, қарасаңыз өзіме, кім екенін білерсіз, тыңласаңыз сөзіме. Мен Ноғайдың ұлыман, бір Құдайдың құлыман, нәсіпле едім таймасам, Алла берген жолымнан. Нәсіпле едім таймасам, Алла берген жолымнан, халыққа гүлдер шашар едім, келсе менім қолымнан. Көп жылдардың бойында республикалық радиодың Ноғай бөлігінде белсінді істеп келді радиожурналист Батыр Байысов. Ятқан оның жері ярық болсын. Әлбетте оның радио берулері мәнелі әм пайдалы болғандар. Батыр тағы да өзінің ярасықлы дауазымен радио тыңдаушыларды сұқландырған. Мен білістен бұ игі, құлығын сахи жүргізген радиожурналистің күші, білімі бос кетпеген. Неге десеңіз, Ноғай бөлігінің бүгінгі күннің радиожурналистері Амин Узеновтай, Айдемир Мурзабековтай, Батыр Байысовтай, Магомед Меровтай, сонадай айттырылған бізім радиожурналистерге ызылап, таянып, өз радио берулерін енді игілендірмеге, оны қызықлы етпеге, даңқылатпаға қарайдылар. Белгілі радиожурналист Батыр Байысов өзінің ярасықлы дауазыман көплеген радио тыңдаушыларды есерге алған. Шілайдың басында оның туған күні еді. Бұл жыл өзі оның мерекелі 85-ші жыл еді. Өкінішке Батыр Байысов арамызда жоқ болса да, оның қалемдастары бүтін де оға ызылап, радио берулерді әзірлейтаған алал жолдастары оны еске салып, оның радио берулерін дайым үлгіге салып істейділер. Сөйлеген Ноғай радио бөлігінің құлықшылары Батыр Байысовтың әйеліне, әулетлеріне, жиенлеріне, тудықларына алал қосағы болған қайратлым Күлізар әйеге де нәсіпті, берекетті, моллықты сағынады. Тек игісі болсын Күлізар әйей. Қарашай Шеркеш Республикасының сыйлы журналисті, баспадың отличнигі, Россия Федерациясының культурасының сыйлы құлықшысы, 2000-жы жылдың белгілі қысқаяқлысы, іс ветераны Ноғай дауысы газетасының құлықшысы Тамара Дышекова бірнеше жылдар артта Батыр Байысовтың ақында хабарын айтқан едім. Біз болсақ сол хабарды қайтаралап, тыңлатпаға сізге бәлі бізім радио тыңлаушыларымыз айлақ бек сүйдік. Сонымен жолдастар, бізім микрофонымыздың алдында өзі Тамара Дышекова. Батыр Байысов Ноғай журналистикасында ең сұлыплы, ең бажарымлы, ең ұста журналистер саналатан еді. Мен 66-шы жылды Ленин жолына, Сөйлеген Ноғай дауысына келген заманда Батыр Байысовты, онда радиода құлық ететін Айдемир Мурзабековты, Нашақан Магомед Меровты, Амин Узденовты әлді танымай таным. Өзімізді редакцияда тұтан журналистлермен айқасуым барысында сонда журналистер бар екен естім. Арасы көп кетпей, Амин Узеновтың дауазын естетін әк, әлемет етіп, бек ұсташы сөйлейтен еді Амин. Оғайда танадылар Нагайс Келевитан деп. Бек әлемет ярасықлы дауазы бар еді. Сонымен яңғы журналистика аяқ басып барған заманым, үйренетін заманым. Сол заманда бір күнде Амин Узенов маға тәл соқты. Тамара, сабыр тілегіміз бар еді. Біз субота күндерде, бізде Ноғай передачасы барады. Сол күндерде сен келіп, передачаларымызды жүргізе алмассың ба деп. Субота күндеріне ялалы күні түсіп қойған бар еді. Содан себеп, мен ясы күн адамдардың тілектерін қайтарып жатқан. Тек біраз қамсықтым. Не десе, радиода енді маған жаңалық, газетті жаңа үйреніп бастағанмын, газеттің енді кухнясын несін білемін. Язуымды бардырып басладым. Радиодан зат май яңғылығы еді.
Мен жок деп айта алмасам да, барман деп айтпадым этпедим. Кене де ол менин камсыкканымды аңлады да. Сен кыйланма, мында кел. Сен неңди давазыңды жазып карап, эфирге келсе там болса сен давазың. Онсын сөйлөстүрмүз. О заман мен келет ан сулуп деп сүйттү. Сонда бардым мен ашы, бардым кулукшу күн бардым мен субота туун. Деп надан кайда кишке кабинетте 4 стол, со 4 адам отурат. Төрдө Батыр Байысов икондору, онусун айтсалас Айдамир Мырзабеков, алардын бир жанында Магомед Меров. И ана бір столда Амин Узденов. Шоуды, дұртауды ұшып тұрып, мен қолымды алып, қош келдің деп, қош көрбе олықтылар. Батыр Байысов ма, со алдымда болақ әсаптар өтіп аңлатты. Сен дүйрен үйіксін, бізге де ярдан болақ. Ашы, сен журналистика аяқ басқанансың, ма радио журналистикатты білсің, са зарар болмас деп. Сондай сөзбен мені нетіп, отыртып сөйледі. Онысын студияға кетіп, мен яздырып, қарап, мен сал нетермен, дәл соғармын. Бір кішке передачады неді, оқытты нетті де. Соны екінші емертесі күн, мен шақырдылар. Ашы, сен кел, давазың бегару келіседі, сөйлігісін. Бұса бек болып тілейміз, со юмертес күннерді үйгөді кеттін келік бор, мен туған ауылым Қарынзай, алыс ер. Онда кеттін келік бор, кенімді бізге ярдам етсін ары болағат деп, қайтарылмадым айтқанларын. Үйгө келгенден ашақымды сүйтіп тіледі, са тіленден соң со тілекті ал деп. Айтағым со заманнан басылап, мені со заманнан басылап, мен сол адамдармен айқасулы болдым. Батыр Байысовтың тек журналист болмай, мына өзіне талаплы болғандай болып, төңірегіндегілерге де талаплы болып, құлығына жауаплы болған сол кішке айқасуларымды да аңладым мен. Әрбір передача, әрбір радио беруларды ол мына тыңдаушыға қызықлы етіп еткеру үшін, олар тыңдаушылар қайдайды бір пайда алсын үшін шалысып, әр бір құлықшыдан сон талаптайтын еді. Оқушыға біздің еткен радио беруіміз қайдайды ойында бір жаңалық қалдырмай керек деп. Қайдайды бір пайда келмей керек деп. Репортерді алып, қай заман көрмейсің, мына Расатане газетінің құлығы бойынша біз барсақ, ол со репортерін алып, қырларда бір нетпей, ерінмей нетпей, қырларда трактористлерге яяулап барып, заннарға, қадым комбайнерлерге яяулап барып, солардың бір-екі ауыз сөзін алақшын, әне сөйтіп, қайғадыр ерлер үйретен еді. Сондай тынышсыз адамеді. Айтақ болатаны мен ол мына газетада құлық еткен бір кесік заманды. Әлі газета адығы қабылды болып құлық еткен. Онын соң, егер әдемге сол кесіпі ярамаған болса, олада екайланып қайтақ туы бор еді. Соның арасында бір икон милиция школасын құтылғанымды білемен бәтірдің. Сон милицияда әтпегеді несі бар еді, ұқтияры бар еді, қолында қағыты бар еді дейінде болып, со газетада құлық өте тұрып, сонды барып оқып келіп, ашы бір Киевтама бір ерді оқып келді. Кенімді со милицияға барымен қайтар газетке қайтып келді. Газетке қайтып келгенін соң бір кесек заманда орнымда, неде Черкесікті газет әдегі қабылдың Черкесікке көшкен болған, со заманда да әті тұрғанды да, онысың жо радио шақырғандар. Радио шақырғанда радиодың иконы болып бек көп еллар әтті, батыр бек көп еллар әтті. Ол передачаларын өзді бек көп сөйлейтен еді, переда нелерді эфирге шығатан еді, өзінің давазыман даваздары ярасқылады, геройларынды эфирге шақырып, сөйтіп адамдарды қызықсындырған бек әлемет радио берулер ететін еді. Очерклер ететін еді радиодан. Батыр сөйлетір, батыр сөйлетір деп. Черкесіктің сөйлейміз десе, батырдың дауызын ашып, тыңлап отыратын еді. Өзді бұлай адамге бек әлемет таңға демеді, ашыға демеді. Адаммен айқыспа сөйтен еді. Мен олармен
айқасулы болғаным себебі қосағы мұндар біздер неде күлізар газетті машинка соғатан еді. Көп елдар айқасқанымыз күлізар манды. Батырмен, күлізар арқалы батырмен. Бұ айелді мен білемін неге десе күлізардың сөйтіп шалысып батырды ұқымай берген заманда балалар, кішке балаларман қалып оқу деп оңды оқуын орта елді қалдырмай. Келген заманда да мен қайтара журналистика барамын деп. Журналистика келген себебі батырдың қайтарадан қайтып. Неге десең, маға көрім журналистика маң айқасыл бұған адам. Бір кере соның дамын тапқан адам, онадан айырлалықты. Егер жүрек шақыруыман кейін болса, жүрек шақыруыман. Алай-былай просто деп сызайым, язайым деп тұл, жүрек шақыруыман келіп, сона батқан адам болса, олынадан айырлықты. Мен үші ел мұнымында 40 елден артықылығы өтемін. Мен бір күн мұндеп қарымды алмасам, үйде түн шайған күндеді. О заманда маға бір зат етпейтан де көрімін. Сондай әді мұны со батырды, соның себеп қайтқанды білемін журналистика. Бәтінде ол өзін мұны со радио журналистикада көрсетіп білді. Соның арасында ол әдеттегі план бойынша радио беруілерді әзірліп тұл. Көп литература язаттан әді, язаттыларын язаттан әді. Қызықлы күлкілі хабарлар язаттан әді. Көрген затынан сюжет әтіп, соны несіне негізіне салып со сюжетті. Әлемет хабарлар язаттан әді. Балаларға деп язаттан әді көп хабар. Яшаудан алынмаған болса, язылған затты, литературын әді. Яшаудан алынмаса, ол адамды инандырмайды. Ол адамды шақырмайды өзіне. Батыр соны алған затын, яшаудан алынған затты. Расказлар етіп жазатын кітабы шықты, ортақ ентіқларда да көп затлары шықты. Соның арасында ұйымлы әйел деп білемін, ұйымлы әйел тұзып батыр күлізармен бірге екі ару бала дәстірділер. Екі ару бала дәстірділер. Екі онды мұны бік шалысып, яшауды керек кесіп әлеқсіз деп, екі оны да со ойларына сыңдырып, Володя мен Ленадың ойларына сыңдырып, екі оды врач болдылар. Әлемет династия құрдылар мұны врачылардан. Володядың екі қызды врач қойқыды, Ленадың қызды врач қойқыды. Лена республикалық больницасында ару ақалы тұған врач, невропатолог, мәші Володяда ару хирург. Кеншіклерді бегі ару табиатладым, Раскелдеевлердің қызлары. Нәлечка бегі ару таң өзлеріне сап ұйқасып, бірінші күнден алып, сонда Бәтір мені яшауға тоймайтаған, яшауды сүйетаған, адамдарды сүйетаған адам еді. Оны 70 жылығы кейін заманда біз өзіміз іш көріп, бір заманда ғазетті құлығы өткен деп өзіміз іш көріп со заманларда. Бір түйір алдын, 2001 жылда, июль айында есімде, Капаев өлген еді, Капаев Күлізардың нағашы қасы. Сонан себеп ол үйінде бір затты қабырдата алмады. Біз айттық, келін мұнда бізім ғазетті коллектив көтерісті батырды білады, көтерісті таныйды. Бізде белгілік, бізде байрамшылап, 70 жылығынды батыр сөйтіп, 70 жылыға дейінді яшады. Енді де яшайық бұрыды, кім біледі. Журналистикада бір социологический исследование барды. Бекті өмірсіз болатан адамдар олар журналистлер деп. Не десін, журналист көтір затты да өзінің жүрегінен өткереді. Қайдай не деді, айқасулы болса да, ару қуанышлы зат па, адамге қайдам қайғылы зат па, көтір затты жүрегінен өткереді. Ол зат әлбетті ыз қалдырмай болмайды адам жүрегінде. Сонан себеп сондай көп затларды өзінің яшауынан атқарған батыр. Жүрегінде ыз қалмай болмаған болыр, со жүрегін ноғай айтқандай көп затлар жұқартқанды болыр жүрегін. Арас көп кетпей, со бір ару өтіп, мұнда біз редакцияда ару өтіп, қошладық, көтердік, 17 сыйлығын еттік. Арас көп озбай батыр яшаудан тайды. Яшаудан тайсады батырдың аты ұмытылмайық адамдардың арасында. Адамдар сөйледі, сүйіп айтадылар. Мұны батыр байыз сөйлеген заманда, мұны батыр байыз айтқан заманда деп. Өзі бек
мына тілді ару шебер білетін еді. Мына халықтың айтуларын, тақпақларын келістіріп келіскен ерді. Соларды айтып баратын еді, радио беруларында тыңлайтын еді. Қалай әлемет бай. Сондай неде әйелді үскін болыр, батыр. Анасын атасын танымаймыз. Неден тоқтамыстан туған ері. Анасы атасы сонда бір шебер тілді адамдар болған бұр. Егер анасында атасында естпесе, ол сөздерді өзіне сіңдірмесе, балалайынан ұзатларды ол әлбетте бара тұр яшауды үйретеді, көп затқа яшауды үйретеді. Болса да, мына үйінде алған несі білімі дегендей болып, үйінде үйренген көрімі, яғни сол затлар яшауда қайса адамға бек ярдам етеділер. Қайса адамға ярдам. Менім өзім немде көп затқа мені анам үйреткен, бек шебер адам, бек шебер тілі демеді, сөзге ұста демеді. Соның себеп мен өзімнің затларымды мен жазған заманда, неткен заманда есімге түсіремін. Мынадай уақытта анам қайтып айтқан еді сол. Қайтып сөзді келістірген еді мынадай ерте деп. Сол затлар анамның сөзі, анам үйреткені мен есімде қалған. Немді өзім яратушылығымда да бек керекті. Маға көрі батырдың да яшауында сондай адамдар болғандар. Әйелі ару ұйымлы кепілескенде, ян қосағында со журналистикада аңлағанынан себеп болыр. Не десе журналистикада қайнасып келген. Сеніп тандыр суғыды, қайғы басып күлкі құлды. Ятып ятпайман, ойлап таппайман, бақты бізді неге айырды. Яс үрігің сенің сығылды, яшау елің бірден болды. Алды замансыз, бізден сұраусыз, алды бақты яслай яныңды. Сыйт еттірдің әсірет анаға, сыйт еттірдің саулай ауылға. Көз яс кетпейді, естен кетпейді, жүрген шағын қунап яшауға. Ұмылдылар сенің көздерің, қалтырады метім көгіріп. Безгек биледі, сені өзледім, шалынғандай көріп сөздірі. Үш янсаға термініп қалды, қара шашым бірден ағарды. Қайда барайым, қайдан табайым, сәбилерге сенде атады. Өкінішлі кеттің яшаудан, айырылып қалдым таяудан. Күйдім үшімен, сенің үшімен, қарғыр едім сөлі қаяда. Күйдім үшімен, сенің үшімен, қарғыр едім сөлі қаяда. Қарғыр едім сөлі қаяда. Бәлі ұлыслар, сонымен біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.